Қыздарға бір қол соғып, қошеметтеп қойыңыздар, ойынға қатысушы біздің қыздарымызға. Ал сіздермен қазір ойын ойнаймыз. Көлік айдайсыз ба? Жоқ. Көлік айдайсыз ба? Көлік айдайсыз ба? Жоқ. Көлік айдайсыз ба? Айдайын деп жүрмін. Айдамаймын деп айтпайды, айдайын деп жүр. Сіз? Жоқ. Молодец. Айдамайтын болсақ, былай, ойынның шартын мұқият түсініп алыңыздар. Қазір осы бес қыз келіншектер машинаның запчастарын айтудан жарысасыздар. Енді түсіндік қой. Кім бір айтылған запчасты екінші рет айтуға болмайды, кім тоқтап қалады, ойыннан шығып кетеді. Келістік па? Дайынбыз ба? Қыздарға бір шапалақ ұрып қойыңыздар. Залдан көмек болмасын. Олай болса, бастаймыз. Кеттік, әпке. Мотор. Мотор. Ходовой часть. Не дейді? Ходовой. Тө, ходовой. Аккумулятор. Аккумулятор. Поршень. Поршень. Тө, не деген сұмдық мынау! Сиденье. Сиденье, жақсы, кеттік. Руль. Тормоз. Тормоз. Свечка. Свеча. Руль. Рульді айтып қойды, басқа? Ма? Капот. Капот. Сигнал. Сигнал, өте жақсы, кеттік. Бардачок. Багаж. Багаж. Полик. Полик. Дөңгелек. Дөңгелек. Редуктор. Молодец, қошемет ұрып қойыңыздар, кеттік. Глушитель. Глушитель. Задний мост. Задний мост. Көкем бәріне жағаласып жүреді екен өзі. Кеттік. Бампер. Бампер. Қандай? Бампер. Аха. Кондер. Кондер. Аккумулятор. Аккумулятор айтылды, басқа? Бір, екі. Айнасы бар ғой. Айна, кеттік. Фара. Фара. Лобовой. Лобовой. Шина. Шина айттық, дөңгелектеп, басқа? Диск. Диск. Бір. Это магнитофон. Магнитофон. Терезе. Терезе. Мынау айнаның бәрін түгелдейтін болды ғой мына кісі. Кеттік. Боковой. Бортовой. Стартер. Стартер. Шапалақ! Не деген сұмдық мына кісі! Кеттік. Чехол. Чехол. Бір, екі. Тормоз. Тормоз айтты. Үш. Это бардачок. Ол да айтылды. Әпшеммен қоштасамыз. Әпше, мынау сізге. Қошемет ұрып қойыңыздар, өте жақсы. Ал жалғастырамыз, кеттік. Ручник. Ручник. Маховик. Ойбой. Подушка безопасности. Подушка безопасность. Тормоз. Тормоз айттық. Бір. Руль. Екі, үш. Ойыннан кеттіңіз, өте жақсы. Маңыз, әпше, жолыңыз болсын. Қошемет ұрып қойыңыздар. Қазақтың үш аруына бір қаттырақ шапалақ ұрып қойыңыздар. Өте жақсы келе жатыр, өңшең мықтылар қалды. Жалғастырамыз. Дворник. Дворник. Ручник. Ручник айттық, басқа? Бір. Этот. Екі. Не. Ключ. Ключ. Освежитель. Молодец, кеттік. Тряпкасы. Тряпка. Ой, кеттік. Передок. Передо. Чехол. Чехолды үш рет айттыңыз өзі. Бір, екі. Насос. Насос, кеттік. Задний мост. Задний мост айтып қойдық қой жаңа, басқа? Аяқтың астына төсейтін, атын ұмытып тұрмын. Оны поликті де айтып қойдық, поликті де айтып қойдық. Басқа? Бір, екі, үш. Кетті, ойыннан шықтыңыз. Мынау сізге, әпше. Өте жақсы. Мына екі кісіге бір қаттырақ шапалақ ұрып қойыңыздар. Өте жақсы, иә. Көке, жаңағы айтқандарыңыз көмектеспейді. Ойынның шартын ауыстырайын деп жатырмыз енді. Ал былай істейміз: запчастарды айттық, кіл мықтылар қалды біздің қасымызда. Енді машинаның маркасын айтудан жарысамыз. Өте оңай, білесіз ғой, әпше, иә? Бір айтылған көлік екінші рет айтылмасын, залдан көмек болмасын. Кеттік, әпше. Жигули. Жигули. Мерс. Мерс. БМВ. БМВ. Не. Тойота. Тойота. Хондай. Хондай. Джип. Джип. Приора. Приора. Не. Ой, Запорожец. Запорожец. Машина көп, тапқаны осы болды ғой енді. Лада Калина. Лада Калина. Нексия. Нексия. Тико. Тико. Хундай. Хюндай. Джентра. Ланд Крузер. Ланд Крузер. Максима. Максима. БМВ. БМВ айтылды. Бір. Ауди. Ауди. Нива. Нива. Шиваки. Қандай? Не. Бірден айтып едіңіз ғой. А6. А6 сразу өзгертіп жіберді. Әпше, кеттік. Мерседес. Мерседес айттық, басқа. Бір. Екі. Екі. Матиз. Матиз? Матизді айтып қойдық. Айтылмады ма? Кеттік. Әпше. А6. А6 екі рет айттық қой осымен. Жаңа да айтып едіңіз ғой А6. Тура осының алдында А6 айттыңыз. Бір. А. Ойбай, восемь, көке, молодец, көке. Екеуің жайларыңызды ауыстырыңыздаршы, өтініш. Жайларыңызды ауыстырып алыңыздар. Кеттік, әпше. Ауди. Аудиді айттық, басқа. Ниссан. Ниссан. Тико. Тико айттық, бір. Екі. КамАЗ. КамАЗ ба, Дамаз ба? Дамаз. Рефрижератор. Қандай? Рефрижератор. Қандай қандай машиналарды біледі айналайын мыналар. Кеттік, әпше. ЗИЛ. ЗИЛ кетті уже, КамАЗға кеттік біз, кеттік. Экскаватор. Экскаватор, пожалуйста. Эвакуатор. Ой, молодец, эвакуатор. Кеттік, әпше. Мусоровоз. Мусоровоз, кеттік, әпше. Әпше. Ковровоз. Қандай? Ковровоз. Ковровоз? Не, не бәле. Кеттік. Бір. Екі. Екі. Тасасыш. Қандай? Москвич. Москвич. Говновоз. Говновоз. Жесткий кетіп бара жатыр мына кісі. Кеттік. Газель. Газель. КамАЗ. КамАЗ. Митсубиси. Митсубиси. Шевролет. Шевролет. Лупарик. Лупарик, тамаша. Кеттік. Көке, қойсаңызшы, көке, айналайын. Ол басқа. Бір. Екі. Болды. Үш. Өз еркіменен ұтылдым деп жатыр. Мынау сізге, әпше. Әпшеме бір қошемет ұрып қойыңыздар. Мынау әдемі приз, әпше.